Сәлем, достар! Біз бүгін Майнкрафт ойнаймыз. Иә, Майнкрафт. Міне, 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 мысалы, мысалы, бүгін ғой. Оказывается, мен мұнда жоқ, жоқ, ол жер емес. Мен мында, міне, қазір, достар, қазір. Жарайды, мен, міне, осылай выживать етемін, осылай выживать етемін. Сіздер айтасыздар мына, міне, осындай карманды астында тұрған жүректі қалай істеу керек екенін айтасыздар. Бұл классический деп аталады. Әрине, бұл видеоны көріңіздер. Айтады, міне, настройка кіресіздер, просто настройка, настройка, и просто видео, видео, и просто не қалай показать расширение настроек видео басасыз. Соларды ашсаға, міне, карманыңды, сосын классический, иә, соны басасыздар. Бұл видео ұнайтын шығар сіздерде. Сау болыңыздар.